Сонымен Армения не істейтін болды. Ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымындағы жұмысын тоқтатты деген сөз ненен қартады? Одан бір жола шыға ма? Қалай? Әдеттегі де айтарыңыз көп шығар. Соның негізгілеріне тоқталып өтсеңіз. Сәлеметсізбе, Алия. Армения ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымындағы жұмысын тоқтатты. Енді бұл ел ұйымның қатарынан шыға ма деген сұрақ туында отыр. Әзербайжан үкіметі Ильхам Әлиевтің инаугурациясынан кейін жаңарды, енді олар қандай шешім қабылдайды. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров бар мүлкін көрсетті. Басқа елдің көшбасшылары елігінде не бар зерттеп көрдім. Сәлден соң осы және өзге де маңызды сауалдардың жауабын берем. Арнамыздан алыстамаң. Ертеме кешпе бәрі аяқталады. Никол Пашинянның бұл қадамға баратына соңғы кездері сезілгенде сияқты. Армян премьер-министрі Әзербайжан басқа жерлерді тартып алмау үшін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан шығуға мәжбүр болдымыз. Сөзінше ұйым 2021-2022 жылдары республикаға қатысты шартты орындамады, қорғамады. Армения ұйымнан бір жола шығып кетсе де таңғалмаймыз, өйткені бұл ел соңғы кездері батысқа арқа сүйеп, Никол Пашинян елін қорғай алатын басқа сенімді халықаралық серіктес тапқысы келетінін жасырмай ашық айтқан. Тіпті осы бағытта жұмысқа кірісіп те кетті. Мысалы, өткен жылы премьер-министр басқа қорғаныс альянсының қатысушысы Франциядан мамандарды шақырды. Осылайша армян көшбасшысы батыспен ынтымақтастыққа ашық екенін көрсеткісі келген. Армения уже продемонстрирует свои внешнеполитические предпочтения в сторону стран Запада. Армения, Франция, немесе Ақшпен әскери ынтымақтастық жүргізуі мүмкін. Қос елдің министерлері келісөздер жүргізіп отыр. Арменияға қару-жарақ тасымалдана бастады. Батыс елдер үшін Ереванның ОДКБ-дан шығуы өте тиімді болып отыр. Сол кезде Ресей Армениядағы әскери базасының жұмысын тоқтатады деген сенімде. Ақырында батыс елдері Арменияны Еуразиялық экономикалық одақ ТМД елдерінің қатарынан да сырып тастайды. Осының барлығын негізге ала отырып, батыс елдері Никол Пашинянға қысым жасап жатқаны байқалады. Бірақ Арменияның шешімі ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының жарғысына кере қарап болып тұр. Өйткені құжатта уақытша шығу деген ұғым атымен жоқ. Негізгі премьер-министрдің бұл әрекеті Ресейге Қарабақ үшін қолыс үшін созбат деген өкпе назға ұқсайды. Шынымен де Ресейдің Ереванға ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы аясында көмектесіп жатқаны шамалы. Бірақ бір кішкентай нюанс бар. Пашинян Ресейдің бұл жаңалықты қалай қабылдайтынын ойлап та жүрген жоқ. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан Ереван шыққанымен Мәскеумен одақтас болып қала береді. Ал Армениядағы ресейлік әскери база жабыла ма? Жалпы Путин үшін Арменияның батыс елдерімен тығыз араласа бастауы қандай қауіп төндіреді? Сарапшыдан сұрап білген едім, сұхбатқа назар аударайық. Никол Пашинян был замечательным. Никол Пашинян мәлімдемені жасап басын қатерге тікті. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан уақытша шығатын ол француз журналистіне айтып қана қоймай, оны ресейліктер үшін аса маңызды мереке қарсаңында, яғни отан қорғаушылар күнінде айтқаны Мәскеуге ауыр тиіп отыр. Оның үстіне өз сұхбатында Украина туралы сөз болды. Украинаға көмектесе алмайтыны жанымызға батады деді. Ол сөзде өзіне қарсы келуі мүмкін. Қазіргі кезде біздің билік кері байланыс жасамады және Путиннің қашан сайлау алдында ма, жоқ әлде кейін жауап берері белгісіз. Батыс елдерімен серіктестік орнатса да Никол Пашинян көмектің ірі көлемде болмайтынын түсіну керек. Яғни Франция қару-жарақпен толықтай қамтамасыз етеді деп айтуға келмейді. Жалпы Никол Пашинянның бұл әрекеті нені білдіреді? Яғни Армения ұйымға қатысты барлық шараларға қатыспайды, атсалыспайды деген сөз. Негізгі Армения бұған дейінде бірқатар оқу-жаттығуларға қатыспаған. Сондықтан бұл күтілген қадам болды. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан бір жола кету қиындық тудырмайды, процедурасына сай тек келісім шарт бұзылады екен. Бұған дейін Өзбекстан елі бұл ұйымнан екі рет шығып қайта кірген. Әрі қарай не болатынын көрейік деген Пашинянның ойында тағы не бар? Онсыз да құлдырап бара жатқан елдің жағдайын ушықтырып алмай ма? Көкейдегі осындай сан сауалға жауап көп, бірақ екі кеменің басын ұстаған суға батады демекші, Арменияға не Ресейді, не батысты таңдауға тура келеді. Дегенмен оған ешқайсынан қайыр болмайтыны анық.
Сонмен Ильхам Алиев тағы 7 жыл Азербайжанды басқарады. Конституцияға сай президент жаңа министрлер кабинетін жасақтады. Жаңа дегенде өзі сияқты тағында қалғандар көп. 4 жылдан бері үкметті басқарған Әли Асадов премьер-министр ретінде қайта сайланды. Бір қызығы, бұл лауазымға кандидатураны Ильхам Алиевтің өзі ұсынып, өзі мақұлдады. Жалпы әділет министрі Фикрет Мамедов пен діни ұйымдармен жұмыс жөндегі мемлекеттік комитетінің басшысы Мубариза Гурбанлыдан басқасы қызметтерінен кеткен жоқ. Президент елді жаңа деңгейге шығаруға уәде беріп отыр. Инаугурацияда сөз сөйлеген Алиев көбіне аумақтық тұтастықтағы мәселелерге тоқталды. Әсіресе Армения қырсыққанды қоймаса келісімге келмейміз деді. 2 ел жарым кешті. Ve Azerbaycan halkı bir yumruk kimi birleşerek Егер Азербайджанға қарсы аумақтық шағымдар тоқталмаса, егер Армения заңды бір қалыпқа келтірмесе, онда бейбіт келісім болмайды. Біздің әскер өз күшін оқу жаттығуда шеруде емес, қақтық салаңда көрсетті. Армения мен оған әскери қолдау беріп жатқан елдер бізді ештеңе тоқтатпайтынын білу керек. Бізде Армения аумағына ешқандай талап жоқ, бірақ олар да өз талаптарынан бас тартуы керек. Бізге негізі шағымдар айтып сөйлеген оларға бұл қымбатқа түседі және мұны бәрі көретін болады. Ал Ханкендідегі сайлау жәшігіне салынған бюллетен армян сепаратистерінің арқасына шығылған пышақ болды. Осындай мәлімдемеден кейін екі елдің қарым-қатынасы бұрынғыдан да нашарлағанын байқауға болады. Өйткені Еревандағы билік Алиевтің осы сөзінен кейін бұл Арменияның ішкі мәселесі деп жауап қатты. Қос тараптың бір мәмілеге келуін барлық серіктестері қалайды, бірақ әзірге Никол Пашинянның да Ильхам Алиевтің де беріскісі жоқ. Азербайджан мен Түркия қорғаныс күштерін нығайтуға бар, күштерін салып жатыр. Бұл туралы Ильхам Алиев Түркияға іссапармен барғанда айтты. Сөзінше, Азербайджанда бір жылдың ішінде оқу, сынақ және жөнде орталығы ашылады. Қазіргі кезде ғимараттың құрылысы аяқталуға шақ. Сонымен қатар, түріктермен бірлесіп, қару жара құрастыруды да қарастырып отыр. Негізі, Түркия мен Азербайджанның кейінгі жылдары өте тығыз қарым қатынас орнатқаны баршаға белгілі. Әсіресе, Анкара мен Бакудың ынтымақтастығы былтыр Қарабақ үшін болған соғыста анық байқалды. Екі ел бір жылдың ішінде 10 оқу жаттығу өткізуге де машықтанып алған. Енді қос тарап бірлесіп, зымыран шығарады деген сыбыс шықты. Жақын арада Азербайджанда Хавелсан, Аселсан, Байкар қару-жарақ компанияларымен бірлесіп зымыран құрастыруды бастауы мүмкін. Бұл не үшін жасалып жатыр? Біріншіден, бұл Сириядағы шиеленісті жағдайға, Израиль мен Палестина арасындағы әскери қақтығыстарға, сондай-ақ Ресей Украина соғысына байланысты. Екінші жағынан әлемде оқ-дәрілердің тапшылығы қатты байқалады. Бұл жерде Түркия мен Азербайджан өз ресурстарын біріктіре отырып, бүгінде сұранысқа ие ақылды қашықтан басқарылатын оқ-дәрілерді өндіруге басымдық беруі мүмкін. Сондай-ақ Азербайджан аумағында түрік ұшақтар үшін қажет қосалқы бөлшектер өндірісі басталады деп ойлаймын. Жалпы Әзербайжан мен Түркияның ортақ әскер құруға ниеттенгені бұрыннан бері айтылып келе жатыр, тіпті бір кездері Тұран әскері пайда болады деген ақпаратта тараған. Бірақ Баку мен Анкара бірлескен жаттығу өткізуден әріге барған жоқ. Ал түркі тілдес елдерінің әскери одағы туралы айту тым ерте, осыдан 10 жыл бұрын Түркия, Азербайджан, Қырғызстан мен Моңғолия әскери мәртебесі бар құқық қорғау органдарының Еуразиялық ассоциациясы дейтін ұйым құрмақ болып шартты жоба жасаған. Білуімше құжат әлі де пысықталып жатыр, әзірге оны Қазақстан қарастыра ма, жоқ па белгісіз. Бірақ соның өзінде ұйымды құру үшін Түркия мен Қырғызстан, НАТО мен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының батасын алуы керек. Қырғызстан мен Тәжікстан тағы 1-11 километр шекараны келісті. Бірнеше күн бұрын тараптар бір қатар жер бойынша зерттеу жүргізіп, ортақ пікірге келген. Бір ай бұрын Баткендегі бас қосудың нәтижесінде 38-35 шақырым аумақ демаркацияланды. Ал жалпы 4 айдың ішінде 196 километрге жуық жер келісілген, екі ел арасындағы шекараның ұзындығы 972 километр. Өткен жылдың статистикасы бойынша олардың сипатталмаған ұзындығы шамамен 290 километр болды.
Екі мемлекет арасында 70 шақты анықталмаған даулы аумақ бар, онда бірнеше елді мекен орналасқан. Шекараның келісілмеген тұстары, сондағы елді мекендердегі су, жер және әлі анықталмаған шекараны кесіп өту мәселелері дауға жиі себеп болды. Даудың соңы жанжалға ұласып, тараптар бір-біріне тас атады, кейде қару қолданады. Мысалы, осыдан 5 жыл бұрын Қырғыз-Тәжік шекарасында кемінде 10 жанжал болған. 4 жағдайда 2 жақ бірталай азаматынан айырылды. Ендігіде екі ел басшылары шекара мәселесін дауға айналдырмай, бейбіт түрде шешуге бел буып отыр. Жалпы соңғы бірнеше айдан бері Қырғыз бен Тәжік билігі мемлекеттік шекараны келісу бойынша белсенді келіссөз жүргізіп жатыр. Тараптар арасында өкпе реніш болғанмен көршілердің ымыраға келері анық. Қырғызстан президенті өз мүлкін көрсетіп, легализация заңын алғашқы болып пайдаланды. Садыр Жапаровтың атында құны 20 миллион доллар болатын ғимарат бар екен. Заңдастыру үшін президент мемлекетке 1 миллион сом, яғни 5 миллион теңге төлеген, атында одан басқа дүние жоқ. Тіпті өз капиталын шетелде емес, ел ішінде сақтағанын айтты. Осы тақырып аясында кішігірім зерттеу жүргіздім, қай елдің президенті қандай үйде тұрады, атында қандай мүлік бар. Сонымен алғашқы болып зәуілім резиденциясымен көзге түскен Түркия президенті Реджеп Тайип Ердоған. Ғимарат көлемі Вашингтондағы Ақ үйден 50 есе үлкен. 1000 бөлме 300 000 шаршы метр. Сырты мәр-мәр таспен қапталған резиденция, халықаралық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің дерегі бойынша 660 миллион доллар тұрады екен. Одан басқа Ердоғанның атында мейрамханалар Истанбул Angels футбол командасына иелік етеді екен. Әзербайжан президентінің атында елдегі бірқатар кәсіпорындар мен әкесіне ашқан қор бар. Елдегі орташа жалақы құны 900 манат, ал 2005 жылы Әлиев өз жалақысын 15 000 манат деп ресми жариялаған. Ол біздің ақшаға шаққанда 4 миллион теңгеге жуық. Шавкат Мирзиёевтің иелігінде курорттық кешендерден бастап жеке саяжайларға дейін бар. Негізі Өзбекстан президенті мүлкінен көрі отбасы жайлы ақпарат басым, мысалы елдегі бизнес орталықтарының жартысы кеу балаларының атында екені жазылған. Сол сияқты Қасым Жомарт Тоқаев туралы да ақпарат аз. Оның отбасы атында Женева, Мәскеу, Майамиде пәтерлер бар, бірақ олардың бағасы жайлы ақпарат жоқ. Әлия, бүгінге айтарым осы. Мирамгүл, сізге көптен көп рахмет, эфирде аман есен жүздесейік.